Қазақстанда интернет не үшін және қай кездер бұғатталады? Үкіметтің төтенше жағдайлар жөніндегі желімен байланыс құралдарын шектеуге рұқсат ететін қаулысына қатысты ақпарат және коммуникациялар министрі түсініктемесін берді. Дәурен Абаев бұл қаулыға сәйкес төтенше жағдай кезінде интернетпен байланыс міндетті түрде бұғатталады деген сөз емес екенін жеткізді. Сондай-ақ жаңа ереже табиғи не техногенді апаттар кезінде халықты хабардар етуге кедергі болмайды, деді министр. Күні кеше үкімет қаулысымен бас прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті, ішкі істер министрі министрлігі және қорғаныс министрлігі желі және байланыс құралдарын бұғаттау құқығына ие болды. Осы төрт орган әлеуметтік, табиғи не техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар кезінде интернетпен байланысқа шектеу қоя алады. Тек үкіметтік және президенттік байланыс құралдары бұғатталмайды. Осындай жағдай болып қалғанда міндетті түрде байланыс өшіреді деген мәселе емес, бұл жерде қарастырады деген мәселе, мүмкіндік берілуі мүмкін. Менің ойымша бұл паника мәселесі. Мүмкін сол паниканы одан әрі асқындырмау үшін мүмкін жасалуы мүмкін. Жағдай көп қой. Бір жағдайға қадалып қалмай, бұл жерде біз мемлекет тарапынан сіз бір нәрсе түсінуіңіз керек. Біз неғұрлым біз адамдарға неғұрлым осы туралы мәлімет тез жеткізсек, адамдардың біз жанын сақтап қаламыз. Сондықтан бұл мәселе жан жақтан қаралу керек.